Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзалармен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Дива оптика салоны. Әбілқайыр хан даңғылы 44, корпус 1. Телефоны 24-84-84. Ағайынды Жұбановтар көшесі 290. Телефоны 51-35-00. Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Жаңалықтар топтамасымен студияда Гүлвира Сейтенова, армысыздар. Пекинде Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Қытайын төрағасы Си Цзиньпиннің кездесуінен кейін 9 құжатқа қол қойылды. Бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз қызметі хабарлайды. Олар бірлескен мәлімдеме ядролық материалдың заңсыз қозғалысының алдын алу туралы үкіметаралық келісім, Қытайдың жеңілдетілген несие беруі жөндегі үкіметаралық келісім. Сонымен қатар 4 меморандумға қол қойылды. Келіссөздер барысында Қытай тарапы өз нарығына Қазақстанның экологиялық таза ауыл шаруашылығы өнімін жеткізуге мүдделі екен мәлімдет. Осыған орай екі хаттамаға қол қойылды. Көрші елі бұдан бөлек энергетика, мұнай газ саласы, мәдени гуманитарлық байланыс жаңа технологиялар бойынша екі жақты әріптестікті тереңдетуге мүдделі екенін білдірді. Нұрсұлтан Назарбаев Қытайда мемлекеттік сапармен жүр, 10 маусым күні Циндауда өтетін Шанхай ынтымақтастығы ұйымының саммитіне қатысады. Менингит туралы жалған ақпарат таратқан адамдар анықталды. Бұл туралы бүгін қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің төрағасы Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Оның айтуынша полиция халық арасында дүрбелең тудырған 3-4 күдіктіні тапқан. Қазір тергеу жүріп жатыр. Бұған дейін денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов биыл менингит ауруының сонша дүрбелең туғызуына әлеуметтік желідегі айқай-шу себеп болғанын мәлім еткен болатын. Осыған орай өңірлерде ауруға қатысты жағдайды бақылайтын арнайы штабтар құрылды. Естеріңізге сала кетейік, ел бойынша менингококк инфекциясын жұқтыруға қатысты 58 жағдай расталды, 13 адам қайтыс болды. Қарағандыда экстремизммен айналысты деген күдікпен ұсталған 3 адам сотталды. Олардың әрқайсысы 3 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Былтыр қараша айында 40 және 37 жастағы 3 ер адам тұрғындарды тыйым салынған діни экстремистік ұйым қатарына тартпақ болған. Оларға қатысты қылмыстық іс қозғалып, тұрғылықты жерлерінен діни кітаптар мен діни уағыз жазылған парақшалар табылған. Талдықорғанда селфи жасамақ болған 15 жастағы қыз 8-ші қабаттан құлап кетіп қаза тапты. Қайғылы жағдай құрылысы бітпеген нысанда болған. Ресми мәлімет бойынша жасөспірім құрылыс орнында селфи жасап, өзін-өзі суретке түсірмек болған, бірақ абайсызда құлап кеткен. Оқиға кеше кешкісін болды. Қазір дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Қалалық қоқыс полигоны жанып жатыр. Бықсыған түтін үйісі Ақтөбеде жайлап кетті. Жамсыз иісті тұрғындар да сезінді. Бүгін 3-ші күн жалын қамтыған аумақ оқшауланып, өрт сөндіріліп жатыр. Жел кедергі келтіруде. Қазіргі уақытта мына қаламыздың жанындағы қоқыс полигонында болып жатқан өрт сөндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. 30-ға жуық техника қазір жұмылдырылды. Сөндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Оны өрт сөндіру машиналары және үлкен ауыр техникаларды жұмсады. Мына орын алған өрттің аумағы шамамен 1 гектарды алып отыр. Ең басты 3 оттың ошағы болды. 2 ошақты қазір сөндіріп үлгердік. Қазір 3-ші ошақты қазір сөндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бүгін енді кешке дейін осы толығымен сөндіруді жоспарлап отырмыз. Ақтөбеде жылу құбырларын жөндеу жұмыстары басталды. Бұл жұмыс белгіленген кестеге сай атқарылмақ. Құрылыс жұмыстары қазір Есет Батыр көшесі мен Әлия Молдығұлова даңғылының қиылысында, Ағайынды Жұбановтар мен Тұрар Рысқұлов көшелерінде жүргізіліп жатыр. Жанар Датқызы баяндайды.
Ақтөбенің коммуналшылары қысқы маусымға әзірлікті бастады. Облыс орталығындағы жылту жүйелері сынақтан өткізіліп, қазандықтардың жарамдылығы тексеріліп жатыр. Бұл жер асты құбырларының да бір қатарына күрделі жөндеу жасалады. Осыған байланысты қалада ыстық су беру уақытша тоқтатылды. Есет Батыр көшесі мен Әлия Молдағұлова даңғылының қиылысындағы Ағайынды Жұбановтар көшесі мен Тұрар Рысқұлов көшелерінде құбырларды жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Селіватқан жұмыстардың бәрі әрине біздің тұрғындар үшін, халықтар үшін ертеңгі қыста жылудың уақытылы берілу үшін селіватқан жұмыстар. Сондықтан тұрғындардан қазіргі шамалы уақыт қиындықтарға шыдамды болуын кешірім сұраймыз. График бойынша бұлар деген монтаж жұмыстарын деген осы айдың аяғына дейін бітіру керек. Бұдан әрі қарата енді бітіргенде біз бұл жерде деген бөлшек қылып істейміз де бөліп су бере береміз деген. Мысалға мына осы жерде тұрған жерден осы алдағы жеттің аяғына мына жақын жердегі үйлерге суды береміз, біз әрі қарата ысырыламыз. Сөйтіп этап-этаппен жұмыс істейтін боламыз. Трансэнерго мекемесі биыл жалпы ұзындығы 3 шақырым болатын жылу жүйесін жөндейді. Бұған 575 миллион теңге жұмсалмақ. Қаражат 2015-2020 жылдарға бекітілген инвестициялық бағдарлама аясында бөлінген. Бүгінгі біз мына Ақтөбе Трансэнерго акционерлік қоғамының объектілеріндеміз. Бұл екінші желілік район, 15 учаскесінің біріндеміз. Алдыңғы жылы біз учаскі бойынша 2 километр жерлер жөнделген болатын. Биылғы жылы 3 километр жерлерге, 10 учаскі бойынша 3 километр жерлерге жөндеу жұмыстары жүргізетін болады. Естеріңізде болатын болса, 2015 жылы инвестициялық бағдарламалар бекітілген болатын. Жалпы 8 миллиард, шамамен 8 миллиард сомаға бұл қаражаттардың жартысынан көбі қазіргі игерілген. Биыл жылу тұрақты түрде беріліп, ірі құбырлардан ақау байқалған жоқ. Жылу таратушылар маусымды тиянақты ұйымдастырған. Құбырларды жөндеу жұмыстары кезең-кезеңмен жүзеге асырылмақ. Толықтай қыркүйек айына дейін аяқталуы тиіс. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Еліміздің 1997-99 жылдар аралығында премьер-министрі Нұрлан Балғымбаевқа арнап Ақтөбеде ескерткіш тақта ашылды. Тақта Алтынсарин көшесіндегі мұнай және газ кен орындарын игеру жөніндегі ғылыми зерттеу институты орналасқан ғимараттың қабырғасына ілінді. Ескерткіш тақта Алтынсарин көшесінің бойындағы мұнай және газ кен орындарын игеру жөніндегі ғылыми зерттеу институтының қабырғасына ілінді. Мемлекет қайраткері Нұрлан Балғымбаев осы мекемеде қызмет қылған. Ескерткіш тақтаның ашылуына облыс және шаһар басшылары мен марқұмның туыстары және қызметтестері қатысты. Нұрлан Өтепұлының біздің мемлекет үшін қандай еңбек еткенін сіздер жақсы білесіздер. Сол Совет үкіметінің кезінде Қазақтан шыққан Совет үкіметінің министрлігінде жұмыс жасаған азаматтар аз. Сол азаматтардың біреуі Нұрлан Өтепұлы болатын. Сол Совет үкіметінің мұнай-газ министрлігінде жұмыс жасап, шетелде оқып, Шеврон компаниясында жұмыс істеп, кейін министр болды, қиын кездерде премьер-министр болды. Балғымбаев ембі мұнай Ақтөбе мұнай бірлестіктерінің бас инженері болып, өңірімізде 4 жылдан астам қызмет қылған. Кейін КСРО мұнай және газ өнеркәсібі министрлігінде лауазымды қызметтер атқарды. Ақшта білім алып, Шеврон компаниясында тәжірибеден өтті. Елдегі мұнай саласының дамуына зор үлес қосты. Мұнай және газ өнеркәсібі министрі Қазақ Ойыл ұлттық мұнай газ компаниясының басшысы болды. 1997-1999 жылдары ел үкіметін басқарды. Жиналғандар дарынды мұнайшы, білікті басшы жайлы естеліктер айтты. Туғандары жарқын, барша қазақтың қамын ойлаған бауырмал ағаларын сағынышпен еске алды. Нұрланның атасы мұнайшы болған. Біздің әкеміздің әкесі 1911 жылы Нобель дейтін Англсонның компаниясына дастарда жұмысшы болып келген. Сол 11 жылдан бастап өткен ғасырдың біздер қазір соны жалғастырып келатырмыз. Балғымбайдың 5 баласы мұнайшы болды. Ол 5 баладан біздер 25 болып, бәріміз мұнайшы болдық. Біздің балдар да қазір мұнайшы. Сөйтіп ұрпақтан ұрпақ, мына эстафета дейді.
Нұрлан Балғынбаевтың мұнай саласына қосқан зор үлесін ұрпақ жадында қалдыру мақсатында ашылған ескерткіш тақта елімізде екіншісі. Бұған дейін Маңғыстау облысында ашылған. Енді бауырлары Нұрлан Өтеболының есімі бір көшеге берілсе дейді. Аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев заң бойынша жеке адамға көше атауы қайтыс болғанына 5 жыл толғаннан кейін ғана берілетінін ескертті. Нұрлан Балғынбаев 2015 жылы 68 жасқа қараған шағында өзінің туған жері Атырауда ұзаққа созылған аурудан қайтыс болды. Және де арнайы Нұрлан Өтеболы ағамыздың рухына бағыштаймыз. Алладан рахым, пайғамбардан шапағат болғай. Жаратқан жаббар ием, Нұрлан ағамыздың елдің игілігі үшін атқарған істерін Раббың өзің сауаптан ет. Асел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік. Хабарымызды жалғастырамыз. Батыс Екі ауданындағы Нектар балабақшасы білім алуға ерекше қажеттіліктер бар балаларға арналған бақшаға айналды. Осы жерде бұған дейін тәрбиеленіп келген бөбектер басқа бақшаларға ауыстырылды. Бүгін қайта ашылған балабақша 180 баланы қабылдайды. Қазір екі топта 51 бүлдіршін тәрбиеленіп жатыр. Облыста 5652 бала денсаулығына байланысты ерекше жағдайда тәрбиеленіп, білім алуды қажет етеді. Олардың жартысы бақша жасындағы балалар. 375 бүлдіршін екі арнайы бақшаға барып жүр. Бүгін осындай үшінші бала бақша ашылды. Біздің қалада осынау мүмкіндігі шектелген ерекше қамқорлықты қажет ететін балдарға арнайы бала бақша жоқ. Соларға енді бір жағдай жасайық. Ол балдар да барынша осынау бірінші мемлекеттің, екінші ата-аналардың қамқорлығын, көмегін көрсін деген. Мен ашып отырмыз, 180 бала осында тәрбиеленеді, енді ары қарай тағы да көреміз. Осындағы бұрын балаларын алып келген ата-аналармен мен кездескен болатынмын. Ол кісілерге түсіндіріп айтқан, сіздің балаларыңызды басқа балабақшаларға орналастырамыз деп. Міне жерде енді тағы да бір балабақша салынып жатыр. Бірақ енді өкінішке орай осы мамыр айында біз ашуымыз керек еді, ол кішкене созылып кетті. Осы бірінде бір асып кетсе бір екі айдың ішінде оны ашамыз. Арнайы балабақшада сөйлеу қабілеті бұзылған балаларға арналған 7 топ бар. Екі топқа тірек қимыл аппараты бұзылған, екеуіне психикалық дамуы тежелген, тағы екі топқа аутизмі бар балалар қабылданады. Даун синдромды бүлдіршіндер бөлек екі топта тәрбиеленеді. Бір топ ақыл есі кем балаларға арналған. Әсел Нұрхасанованың ұлы Ахмет те бүгіннен бастап осы бақшаның тәрбиеленушісі. Бізде бала ДЦП левый стороны, ЗПР. Бала кішкене екі жыл үйде отырып қалып, үйреніп салмай жүрміз, шама бір жетенге үйренеміз деп ойлаймын. Массаж бар, ЛФК бар, бассейн бар, дефтолог, психолог, бәрі бар. Бала қажетті нелер, емдерін бәрі бар бұнда. Бақшада балалар үшін барлық жағдай жасалған. Емдеу, дамыту, массаж кабинеттері, бассейн, 3 музыка бөлмесі, 3 спорт зал бар. Бүлдіршіндер мұнда тегін ем алып, тегін тәрбиеленеді. Әр топта 10-12 баладан. Ақтөбе облыстық ерекше қажеттіліктері бар балдарға арналған бұл балабақша деген 16 топ, 7 топ, тіл мүкістігін түзету тобы, 9 топ, инклюзивтік топ. Ерекше күтімді қажет ететін балалармен педагогтар, тәрбиешілер, дәрігерлер барлығы 120 маман жұмыс істейді. Кадр мәселесі қиын болып тұр. Жұбанов университетінің дефектолог, психолог мамандықтары бойынша білім алған 32 түлегі жұмысқа тартылмақ. Дегенмен осындай бақшада тәрбиелену үшін кезекте тұрған балалар әлі де көп. Бұл балабақшаның ашылатын алдында облыста 567 бала ерекше бала кезекте тұрған. Бұл балабақша ашылды, біз 200-дей бала қамтитын боламыз. Және болашақта бізде қазіргі таңда арнайы балабақшада психолог, медицина, педагог консультациялар шығып, қазіргі таңда шығару жұмыстарын жүргізілуде, және бұл орындарға қамтитын боламыз. Білім алуға ерекше қажеттіліктері бар балаларға арналған бақшаға жолдаманы қалалық психика-педагогикалық медициналық кеңес беру орталығының комиссиясы береді. Гүлвира Сейтенова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Тірек қимыл мүшесі ауруларына шалдыққан ақтөбелік балалардың бір қатарына Аяла қайырымдылық қоры есебінен Оңтүстік Корея елінде тегін ота жасалуы мүмкін. Бұған қатысты келіссөздер жүргізіліп жатыр. Бүгін Оңтүстік Кореядағы Пусан ұлттық университетінің госпиталі, Аяла қоры және облыстық денсаулық сақтау басқармасы арасында ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Айман Болатқызы әңгімелейді.
Қала тұрғыны Нұрбек Жұматов 9 жастағы ұлы Абдулхамид Бақтыбайдың болашағы үшін алаңдайды. Балам ақсақ болып қалама деп үрейленетін әкеге бүгін дәрігер Джанг Сопли үміт сыйлады. Рентген суреттер ақтөбелік дәрігерлер жасаған тексеру емдеу нәтижелерін қарап, Абдулхамид аяққа тұрып кетеді деді. Абдулхамид остан 2 жыл бұрын ойнап жүріп, аяғын ауыртып алған. Соңғы 1 жылда балдақпен ғана қозғалады. Оған ұршық басының некрозы, яғни ұршық басының шығу диагнозы қойылған. Жамбас сүйегінің буыны 3-4 жылда қалыпқа келеді. Тек осы уақыт ішінде аяққа күш түсірмесе болғаны. Әйтпесе аяқ қысқа болып бітуі мүмкін. Шапты керіп жаттығулар жасауға кеңес берілді. Бақытты бала жобасы аясында оңтүстік Кореядан арнайы шақыртылған ортопед дәрігер Джонг Сопли маусымның 6-сынан бері облыстық балалар ауруханасында тегін қабылдау жүргізіп жатыр. Өткен 2 күн ішінде 90-ға жуық баланы қарап, ата-аналарға кеңес берген. Бүгін балалар ауруханасында Аяла қайырымдылық қоры, облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен Пусан ұлттық университетінің госпиталі арасында ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Құжат шеңберінде тараптар бір-бірімен тәжірибе алмасып, байланысты нығайтатын болады. Оңтүстік Корея өкілдері ақтөбелік дәрігерлерді оқуға шақырып отыр. Сондай-ақ, Корея хирургтары бірнеше балаға тегін ота жасауға келісті. Операцияның бірқатары осы облыстық балалар ауруханасында және бірқатары Оңтүстік Кореяда жасалады. Оған мұрындық болған Аяла қайырымдылық қоры. Алдағы уақытта қарастырылады осы Аяла қорының есебінен, егер мына біздің Қазақстанда ондай балаларға мысалы оперативтік ем жасауға мүмкіншілік болмаса, сол балаларды ата-аналармен бірге Оңтүстік Кореяның орталықтарына апарып, қажетті емін оперативтік емді жасауды сол қор бойынша жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз. Балаларда мойын және кеуде омыртқасы дамуының туа біткен ауытқуы, мойын және кеуде омыртқасының іс тәрізді сколиозы, аяқтың құрамдас ақауы, майтабан, гипоплазия, оң жіліншіктің қысқалығы, кеуде қуысының деформациясы секілді күрделі аурулар кездеседі. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Қала сыртындағы мұнайшы жазға балалар демалыс сауықтыру лагері жұмысын бастады. Кеше лагердің ашылу салтанаты болды. Мерекелік кешке СМПСИ Ақтөбе мұнай газ акционерлік қоғамының басшылығы кәсіподақ ұжымы қатысып, балаларға демалыстарын қызықты көңілді өткізуге тілектестік білдірді. Бұл балалар лагердің биылғы маусымын ашып берді. Алғашқы лекпен тынығатын 300-дей баланы тәрбиеші тәлімгерлер топ-топқа бөліп алған. Лагерде ескі әдетпен әрине әр топтың өз атауы, ұраны, таңбасы болады. Лагер қағидасы бойынша әр оқушы өз тобына адал, мәдени зияткерлік спорттық шараларға белсене қатысып, тобының жеңіске жетуіне үлесін қосуы керек. Жазғы лагердің ашылу салтанатына СМПСИ Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамының басшылығы кәсіподақ ұйымының өкілдері де қатысты. Осы лагерь тиесілі компанияның бас директоры Ван Цюнчжэнь балаларға демалыстарының сәтті қызықты өтуіне тілектестігін білдірді. Балалар және ата-аналары, сіздерді мұнайшы демалу сауықтыру лагерінің ашылуымен құттықтаймын. Біздің компаниямыз сіздердің жазғы демалысты көңілді, қызықты, пайдалы өткізулеріңіз үшін бар жағдайды жасады. Ең үздік тәрбиешілер мен тәлімгерлерді жинадық. Естеріңізде болса, былтыр СМПСИ Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамы және мұнайшы лагерінің негізі қаланғанына 20 жыл толды. Демек, мұнайшы лагерінде осыдан 20 жыл бұрын демалған балалардың өздері қазір ата-ана атанып отыр. Ең бастысы, балалар аман болсын, балалар бақытты болсын. Мұнайшы лагерінде СМПСИ Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамы қызметкерлерінің жұмысшыларының мектеп жасындағы балалары демалады. Жолдама ақысының 70% жұмыс беруші, 20% кәсіподақ өтейді. Ата-ана жолдама ақысының 10% ғана төлейді. Сондай-ақ лагерде өңірдегі мұнай кеніштеріне жақын орналасқан ауылдардың балалары да тынығады. Әлеуметтік жағдайы төмен көпбалалы отбасы балаларына да әр маусым сайын тегін орындар қарастырылған. Жалпы қазір барлық балаларға демалуға жағдай жасалған, 4 мезгілдік тамағы бар, жататын жері орындары барлығы жайлы, балаларға деп дайындау үшін, жаңа үйрету үшін облысымыздағы ең тәжірибелі деген тәрбиешілер таңдалып алынған. Балалар осы демалған кездерінде тек қана лагердің ішінде ғана бүкіл ойын жарыстары қатысып қана қоймай, сол сияқты қалаға экскурсия дейді жаңағы саяхатқа шығып, сол жерлерді аралап қайтып отырады.
Жұмысы кеше басталған лагер тамыздың 20-сына дейін ашық. Осы аралықта 2100 оқушы демалыспен қамтылмақ. Олар 7 ауысыммен қабылданады. 10 күндік, әр ауысымда 300 баладан тынығады. Жұманың басты жаңалықтары осындай. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар.